Баршаларыңызға қайырлы күн. Бүгін үй жағдайында өте әдемі жұп-жұмсақ нан пісіретін боламыз. Видеоны соңына дейін көруді ұмытпаңыз. Ең алдымен бір ыдысқа ұнымызды електен өткізіп салатын боламыз. Барлық құрғақ ингредиенттерді осылай дайындап алатын боламыз. Тұзымызды және де құмшекерімізді салатын боламыз. Толық рецепті описание бөліміне жазып қалдырамын. Енді құрғақ ашытқымызды салатын боламыз. Мөлшерден көп қоспайсыздар. Барлығын толықтай араластырып шығасыздар. Осы рецептпен 2 нан шығады. Егер көбірек жасағыңыз келсе, рецепті көбейтіп жасай бересіздер. Енді жылы суымызды құйып, толықтай араластырып шығасыздар. Суды мөлшеріне қарай қосасыздар. Егер аз болып қалса, тағы да су құйсаңыздар болады. Бізге осындай жұмсақ, қолға жабысатындай қамыр дайын болуы қажет. Бетін жауып, орап 1 сағатқа қойып қоямыз. Осылай әдемі болып көтеріліп ашып шықты. Қамырды қатты басып тастаудың, ұн қосудың қажеті жоқ. Қолыңызға жабысып жатса сулап, осылай формаға келтіріп аласыздар өздеріңізге ұнаған. Мен осылай домалақтап шықтым. Осылай формаға келтіргесін тағы да 15-20 минут көтеруге қойып қойсаңыздар, нандарыңыз өте әдемі болып шығады. Пешімізді алдын ала қыздырып, 190 градуста 30-35 минут пісіріп аласыздар. Бетіне жай ғана осылай пістемай жақсаңыздар, қызарып, өте әдемі шығады. Бетін осылай ортасын пышақпен кесіп алсаңыздар да болады. Нанымыз пісіп шықты, өте жұмсақ болып. Видеоны лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Менің каналыма тіркелуді